Алматының іргесіндегі Қарасай ауданы еліміз бойынша мешітке бай аудандардың бірі. Дербес мемлекетке айналған 25 жылдың ішінде бұл аймақта 38 мешіт бой көтеріп, ел игілігіне берілген. Әсіресе соңғы 5 жылдықта Қарасай ауданындағы Алла үйлерінің саны едәуір өсті. Аллаға құлшылық жасалатын сол мешіттердің бірі Алатау бөктерінде орналасқан Үшқоңыр мешіті. Осы мешіттің ашылғанына 1 жылдан аса уақыт болды. Осы алдында біз мынау қазақтар көп шоғырланған ауыл ғой бұл жерде. Сондықтан енді алдыңғы кездері мынау Чымалғанға баратын біздің Қарасай мешітіне адамдар. Одан қала берді мынау жоғары тау бетінде орналасқан, тау бауырында орналасқан Жандосты мешітіне баратын адамдар өте бір қиналатын шыны керек сол мешітке барғанға. Қазір Аллаға шүкір осы бір жылдай уақыт болды осы мешіттің ашылғанына. Өте керемет болды. Мына мешіттің ашылғаны осы жерден өте тіптен ыңғайлы. Жұмада осы мешітіміз толады, жақсы жаңағы халықтың өзі дән риза болып жатыр бізге. Сондықтан енді біріншіден Алланың қалауымен болып жатқан дүниелер ғой. Біріншіден Аллаға шүкіршілік етеміз. Екіншіден осы мешіттің салынуына жаңағы үлес қосып жатқан азаматтарға Аллах берекет берсін отбасына деп тілейміз. Енді осы мешіт осылай ортада орналасты. Бұрын мынау Шалқарға баратын елдер, мына Шалқар деген ауыл сол жерге баратын. Осылай болып жатыр енді алхамдулилла. Алланың қалауымен осындай мешіттер салынып, бұдан кейінгі уақытта да осылай көп салынса деген үміттеміз. Мешіт мекені. Үшқоңыр мешіті Алматы облысы Қарасай ауданына қарасты Үшқоңыр елді мекенінде орналасқан. Ауыл шетіне қосылған жаңа құрылыстардың орталығынан орын тепкен мешіт ауыл тұрғындарының бір жерге жиналып құлшылық жасайтын орнына айналды. Енді ол мешіттің жаңағы салыну орнының негізі бұның жаңағы бұрын айтушы еді ғой аталарымыз 9 жолдың торабы деген сияқты мынау жерде енді бүкіл ауылдардың қосылған жері. Мынан Шалқар ауылы қосылып тіреледі мына жерге, мына жерден Үшқоңыр ауылы, мына жақтан Жандосов ауылы біріккен жерде осы жер. Мына жердің өз ыңғайлылығы соған байланысты таңдалды осы жер. Және осы жерден үлкен жол өтеді. Мына Шымалған жолы дейді, бұл қалаға шығып кететін жол негізінен. Осы жер мынау сапар шеккен адамдарға да ыңғайлы болып тұр бұл жол. Одан кейін жаңағы мына оқушыларға ыңғайлы, жаңағы сабақтан қайтып келеді, жұмасына кіреді, намазына кіреді. Сондықтан осы жер таңдалды негізі. Сондықтан бұл ыңғайлы болғаннан кейін осы жерді таңдап осы кісілер мешіт осылай салынды Алланың қалауымен. Мешіттің төңірегінде негізінен жаңадан соғылған тұрғын үйлер шоғырланған. Алла үйіне деп бөлінген жер телімі осы үйлердің арасынан айшықталып көрінеді. Ауылдың шетіне қарай созылған көше дәл осы мешіттің түбінен өтеді. Осы мешіттің біз жамағатымыз Үшқоңыр мешіті. Бұл Үшқоңыр мешіті 2015-те көктем айында басталды. 2015-тің 7-тоқсанның 26-сында осы мешіттің ашылуы болды. Аллаһтың қалауымен мен бұл жерге 5 жылдан бері бұл жер бос жатқан поле болатын. Бұл жерде Аллаһтың қалауымен елдер орналасып, осы жерге мешіт тұрғызылды. Осы мешітте біз күнде тұрақты мешітке келіп, осы жерден біз Құран жаттап, Құран ілім алып, осы жерден Құран алып жатырмыз. Мешіт тарихы. Одан 4-5 жыл бұрын Үшқоңыр ауылының жоғарғы жақ шетінде дәл қазіргідей ел қоныстанбаған болатын. Шалқар, Жандосов және Үшқоңыр ауылдарының арасын бөліп тұратын ашық алаңқай болған. Халық саны көбейіп, бұл жерлерге ел қоныстана бастаған шақта ауылға тағы бір үлкен мешіт қажет болды. Осы ауылдың халықтың тұрғыны 30 мыңнан асқан соң міне әр жақ мешітке бір жамағат Жандосов мешітіне бір жамағат үлкен мешітке барып әбден ыңғайсыздық туған соң міне қалталы азаматтар жиналып аман есен міне иншалла Аллаға қалауымен бір жыл бұрын осы желтоқсан айында 2016 жылдың және діни басқарманың қолдауымен осы Үшқоңыр мешітіміз ашылды Құдайға шүкір. Содан бері міне әртүрлі іс-шаралар, бірде бір мейрамдар, діни мейрамдардың біреуі жіберілген емес. Жаңағы уақытылы 30 күн ауызашар болып тұрды осы жерде қалталы азаматтардың арқасында. Алла тағала сол кісілерге
иманын беріп, байлығын берсін. Үшқоңыр мешітінің іргетасы қаланғанына көп уақыт болған жоқ. Шамамен 2 жыл бұрын ауылдағы кәсіпкер кісілер жаңа қонысқа жаңа мешіт қажет екенін сезінген. Бас аяғы 1 жылға жетпейтін уақыт ішінде қолшылық үйінің құрылысы толығымен аяқталып, діни басқармаға Үшқоңыр мешіті деген атпен тіркелді. Жамағатымыз көп, құтпан намаздарында әсіресе таң намаздарында жамағатымыз мешітке келуімен, осы Үшқоңыр мешітінің ашылуымен жамағатымызға көпшілікке толып отыр мешітіміз. Иншалла осы мешіттен дәрістер алып, Құран оқып, кішкентай шәкірттер тәрбиелеп, қариялар шықса деп армандаймыз. Осылардың болашағы жемісі осыларда деп ойлесе санаймыз. Негізгі діннің мақсаты мынау сонау келе жатқан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи келе жатқан негізгі мешіттердің мақсаты, бірінші мақсаты ол намаз оқу, одан кейін дінді үйрету ғой. Алға қойған мақсаттарымыз енді осы жақсы-жақсы шәкірттер шығарсақ, мынау қазақ халқына пайдасы тиетін, дінмен ғана шектеліп қалмаған, сонау бір бұрынғы Ахмет Байтұрсынов сияқты дінмен жаңағы дүниеуи ғылымдарын алға қарап дамытатын осы жастар шықса деген үміттеміз. Басты мақсатымыз сол Қазақстанның жаңағы бір тұтастығын, жаңағы ауызбіршілігін, дінін дамытып, алға қойған мақсаттарымыз осы білімді жастарды өмірге жаңағы тәрбиелеп осы жіберсек деген мақсатта отырмыз иншалла. Мешіт сәулеті. Мешіттің іші кең әрі жарық. Екі жақ қапталы толығымен терезеден құралған мешітке жоғарыдан, яғни күмбезінен де жарық түседі. Жаңа мешітке жаңа кілем төселген. Жамағат қатар тұрып оқитын саптардың ақ түсті сызығы кілеммен бірге тоқылғандықтан ол біркелкі жайнамаз қызметін атқарып тұр. Мешіттің сәулетіне келетін болсақ, өте бір көрікті. Бұрында айтатын еді ғой, мен мұндалап тұрады деп. Сол сияқты мынау жаңа күмбезінің өзі қандай керемет жарқырап көрініп тұрады. Мына төбеден жаңа жоғарыдан түскен кезде көз тартып көрініп тұрады. Мешіттің сәулеті өте керемет, заманға сай үлгіде салынған. Одан қала берді ішіне келетін болсаңыздар, өздеріңіз көрдіңіздер ғой. Мына минбардың өзі тамаша, көп орын алмайды. Сол жаңағы минбарға шығып уағызымыз айтамыз. Жамағат жаңағы кейбір мешіттерге барсақ минбар орын алып тұрады. Бұнда жаңағы көркем түрде жасалған, ішіне қарасаңыздар қандай керемет, асты жылы, ешқандай бір жамағаттан бір шағым түсіп жатқан жоқ осаққа дейін. Сосын терезелеріне келетін болсақ, мына күнге қарап салынған, жаңағы күннің өзі жарқырап, іші жарқырап, сондай керемет болып тұрады негізі мешіт. Енді осы мешіттің сәулеті өте бір тамаша салынған, жаңағы жақсы бір үлгіде салынған. Мешітте кітап сөрелері күмбезге тірек болып тұрған 4 діңгекке айналдыра орнатылған. Күмбездің ең биік нүктесіне ілінген алып аспалы шам Алла үйіне ерекше көрік береді. Өзіміз көзімізбен көріп жүрдік, ары жүрдік, бері жүрдік көріп, бұл сәуір айынан басталды, қолғыдысты. Бір сәтте тоқтаған жоқ, үлкен-үлкен нелер келді, жасалынды. Сонымен иншалла Алла бұйыртып, 90-ға шейін бітіп, әрлеу жұмыстары бәрінде ішіндегі әрлеу жұмысы, сыртының әрлеу жұмысы мына, сыртындағы қақпалары жасалынып, бүкіл коммуникация қосылып, Құдай бұйыртып, жаңағы бас мүфти Ержан Қажымалға жылы келіп, өз несімен бірінші келіп, ашып батасын беріп кеткен мешіт бұл. Мешіт жамағаты. Үшқоңыр мешітінде ешбір намаз жамағатсыз өтпейді. Ең кемі бір сап толарлық 30-40 адам жиналады. Ал таң және құпта намаздарына әр күн сайын келетін ауыл тұрғындары 2 сапты толтырады. Қазір енді Құдайға шүкір 5 жамағат енді 5 уақыт намазға енді жиналып жүрміз. Жұма намаздар апта сайын өтіп тұр. Міне әртүрлі сауат ашу курстары ашылып жатыр. Енді әрбір мешітке бұйыра бермейтін қариымыз бар осы мешітімізде. Әр уақытта түсініксіз сұрақтарымыз, керекті сауалдарымыз болса сол кісіден сұрап тұрамыз. Мына қасымызда жаңағы бөлек әйелдерге арналған бөлім бар. Ол жерде де әйел ұстаздар сағат 10-дан 12-ге дейін күнделікті дәріс беріп тұрады. Үшқоңыр тұрғындары жаңа ауылда жаңа мешіттің бой көтергеніне дән риза. Мешітке келушілер арасында 5 уақыт намазының барлығын жамағатпен бірге бір сап болып өткізетін де кісілер бар екен. Таңертеңгі уақытта бір сабымыз 2 қатарға дейін көбейеді. Алланың қалауымен. Сосын мынау жол жүріп баратқандар келеді. Өзіміздің ауылдағы кісілер бар, олар келеді, таң намазына келеді, құптанға келеді. Жамағатымыз Аллаға шүкір жақсы, ауыз біршілігі де жақсы, біздің арамызда ешқандай бір алауыздық жоқ.
жаңағы тату тәтті осындай бір үйдің баласындай жаңағы біте қайнасып жатқан жайымыз бар осындай. Енді жақсы, Аллаға шүкір жамағатымыз жақсы. Ұйымшыл, мешіттің жаңағы қоғамдық жұмыстарына да жаңағы атсалысып жатады. Әйтеуір сол сөзімізді жерге тастамайды, осындай бір жамағатымыз бар, Аллаға шүкір. Мешіттегі дәрістер. Үшқоңыр мешітінде еліміздегі өзге мешіттердегі сияқты Құран кәрімге оның дұрыс оқу ережелеріне ерекше мән береді. Мешітте Құранды күн сайын сатылап жаттауға арналған шағын курс жұмыс істейді. Шәкірттердің алды бір жыл ішінде Құранның екі парасын жаттаған. Олардың барлығы дерлік Құранды түп нұсқасынан оқып, өз бетінше жаттай алатын дәрежеге жетіпті. Осы Қарасай ауданына қарасты Үшқоңыр ауылындағы Үшқоңыр медресесін бітіргенмін. Қазір осы Үшқоңыр мешітінде сабақ беріп жатырмын Құраннан. Бізде шәкірттер Аллаға шүкір екі топтан тұрады. Бірі мектеп шәкірттері болса, олар жас балалар көбінесе. Екіншісі жаңағы мешіттің жамағаттары. Бізде жаңағы жас ерекшелігіне қарамаймыз. Біз кім келсе де соны Алла ризалығы үшін ешқандай бір нәрсе дәметпестен оқытамыз. Тек қана біз Алланың ризалығы үшін ғана оқытамыз. Ал біздің сабақтарымыз ашығын айтқанда аптасына 6 рет жүреді. Тек қана жұма күні бізде сабақ болмайды, басқа уақытта бізде сабақ болады. Ал сабақтар көбінесе Құраннан, тәжвидтен, оған қоса жаңағы араб тілі деген бар бізде, морфологиясы бар, араб тілі синтаксисі бар, солар. Енді бізде көбінесе мән беретініміз Құран мен тәжвид. Құран сабақтары мешіттің негізгі залында өтеді. Алқа боп дөңгеленіп отырған шәкірттерге мешіт қызметкерлері барынша түсінікті тәсілмен дін дәрістерін үйретеді. 4 жасар Дарын Үшқоңыр мешітіндегі ең жас шәкірт. Алхамдулиллахи Роббил аламин Ар-рахманир рахим Малики йаумиддин Ийяка набуду ва ийяка настаин Ихдинас сиратал мустақим صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Құранға деген балалардың ынтасы да жаман емес. Осы мешіт ашылғаннан бері балаларымыздың алды екі параға таяп қалды. Биылдың өзінде жаттаған сүрелері 3 айдың ішінде мысалы үшін 20 сүреде жаттап жатыр. Балалар Аллаға шүкір жақсы. Енді осы мемлекетіміз осы бірінші дініміз деп айтайық, екінші мемлекетіміз, яғни осы дініміз аман болса, тіліміз аман болса, мемлекетімізде жаман болмайды деймін. Енді біз жалықпаймыз, осы Аллахтың жолында қызмет етуде біз еш уақытта шаршамаймыз, тек қана біз Аллахтың ризалығы үшін ғана шәкірттерді оқытамыз. Уағыз насихат. Қазір еліміздегі барлық мешіттерде намазға келуші көпшіліктің уақытын тиімді пайдалану мақсатында әр күні 5 намазында уағыз айту үрдіске айналған. Үшқоңыр мешіті де бұл жақсылықтардан кенде емес. Ал кей күндері дін насихаты ақшам мен қопта намаздарының арасында жүріп отырады екен. Кешкі уақытта таңертең 10-нан бастап және кешкі уақытта бізде сабақтар болып жатыр. Мына Жанарбек ұстазымыз сабақ беріп жатыр. Өзіміз де қолдан келгенше сабақ беріп жатырмыз. Сол сабақтардан келіп алыңыздар. Мынандай балдарды ертеңгі күнге жеміс қылып алып алыңыздар. Өйткені ақыретте әке баладан қашатын кезде сіздерге бәрімізге осы алымыздан жаңағы өлмейтін жария садаға болып келетін нәрсе осы біздің артымызға қалдырған қайырлы амалдарымыз, бақилыққа қалдырған қайырлы амалдарымыз, ол балаларымызды білімдендіруіміз. Кімде кім өзінің ұрпақтарына білім беретін болса, ертеңгі күнде алдымыздан шығады. Алатау етегіндегі Үшқоңыр қыраттарын бойлай қоныстанған ауыл тұрғындарының иман ахуалы міне осындай. Ендігі кезекте жаңадан ашылған мешітті тоздырмай ұстау жергілікті халықтың міндеті. Мешіттің көркі жамағат дегендей, намазға келуші тұрғындар бұдан да көбейіп жатса, нұр үстіне нұр дейміз. Алла бізді мешіттерімізді көркейтуші пенделердің қатарынан етсін деп тілейміз.